Рухани Астананың жасыл желегі жайқалып келеді. Облыс орталығы болған 5 жылдың ішінде Түркістанды көгалдандыру, жасыл алқап көлемін ұлғайту, климаттық жағдайын жақсарту жұмыстары толастамады. Өңір басшысы осы салаға жауапты басшылармен бірге жасыл аймақ мекемесінің рекреациялық аймағына, ескі әуежай алқабына, орман тұқымбағына және техникалық базасына барып жұмысымен танысты. Орталықтағы ескі әуежай аумағында алқаптың 450 гектарына сексеуіл егілген, ал орман тұқымбағының көлемі 120 гектар болса, оның 6 гектарына тамшылап суғару жүйесі орнатылған. Қазіргі таңда орман тұқымбағында жалпы 41 түрлі ағаш бұтақ көшеті өсіріліп жатыр. Жалпы мамандар сексеуілдің жерсінуі және өнімділігі жоғары екенін айтады. Дархан Сатыбалды осы бойынша аймақты көгалдандыру орман алқабын қалыптастыру бағытындағы ізденістер мен жұмыстарды жалғастыруды тапсырды.